Bir күні Мұса Тұр тауында тұрып, «Я Алла, мен ғой сенімен тікелей тілдесіп тұрмын. Саған менен де жақын келетін құлдарың бар ма?» деп сұрады. Алла тағала: «Әй Мұса, өзіңді маған жақын тұрмын деп ойлайсың? Дәл қазір екеуміздің арамызда 70 000 қабат перде бөліп тұр. Сен менің құдіретіммен ғана даусымды естіп тұрсың. Маған сенен де жақын келетін құлдарым бар» деп жауап берді. Мұса: «Олар кімдер?» деді. Ұлық Алла: «Ақырдың соңында Мұхаммед атты ең соңғы сүйікті пайғамбарым дүниеге келеді. Оның үмбеті ең қиын кезде хақтың жолын ұстанады. Аптап ыстықта 30 күн ораза ұстайды. Олар ауызашарға жиналғанда дастарханда сан түрлі дәмді тағам самсап тұрады. Бірақ олар қаталап қарны ашса да, күн батпай аузын ашпайды. Менің разылығымды табу үшін мол дастарханға қол созбайды. Сол кезде менің рахметім мен шапағатым оларға барынша жақындай түседі» деді. Мұса таң қалып үйіне қайтты.